Павлодарда керексіз қалған 200-ге жуық газ көлдердің орны босатылады. Бұл іс жыл соңына дейін аяқталмақ, ал босаған жер бизнес өкілдеріне беріледі. Нәтижесінде әлеуметтік дүкендер, білім орталықтары, сұлулық салондары сияқты нысандар бой көтереді. Бұл өз кезегінде облыс орталығында кәсіпкерлер үшін жер тапшылығы мәселесінде шешуге сеп болмақ. Кеңес дәуірінде Павлодар қаласының аулаларында осында 178 газ таратқыш құралы орнатылған. Алайда 90 жылдардың басында газ тарату бойынша мәселелер туындағандықтан бұл жерлер қараусыз қалды. Бұл мәселе биылғы жылы шешімін табады деп күтілуде. Алдағы уақытта бұл жер учаскелері жеке кәсіпкерлердің иелігіне берілмек. Ғалым Нұрғалиев серіктесімен бірге болашақ дүкендерінің нобайын сызып жатыр. 32 жастағы кәсіпкер ауыл шаруашылық өнімдері саудаланатын шағын маркеттер желісін ашпақшы. Оған жаңашыл жоба жол ашпақ. С участками, с землей вообще в городе. Шыны керек, қаланың ішінде дүкен немесе өзге де ғимарат салу үшін бос орын жоқ. Бұл жобаның көмегімен жер сатып алып өрісімізді кеңейтпекпіз. Тұрғындар үшін ет және сүт өнімдерін тасымалдап, қол жетімді бағамен саудалағымыз келеді. Осындай газ көлдерлер облыс орталығындағы 5 қабатты баспаналардың аулаларында орнатылған. Кезінде қолданыста болған, ал бүгінде қажетсіз. Бұл жерде енді халыққа қажет нысандар бой көтереді. Бүгінде жер учаскелеріне өтініш бергендер 55-ке жеткен. Бүгінгі уақытқа дейін 47 осындай газ көлдер уже демонтаж істелінді. Орны қайтадан көміліп, тегістеніп қалды. Орын бәрін біз де жөндеп, манағыдай сатамыз тендер ретінде, аукцион ретінде. Әлде бұнағыдай металлом ретіне тапсырасыз. Вот можете посмотреть, смотрите, вот металл полностью новый. Жобаларды іріктеу кезінде әлеуметтік бағыттағы бизнес идеяларға басымдық берілмек. Бір газ көлдер алып жатқан жер көлемі 25 шаршы метрден 250 шаршы метрге дейін жетеді. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, қорытынды жаңалықтар, Павлодар.